Шахарда бар 2042 көп қабатты үйдің 10%-на жуығы сейсмикалық нығайтуды қажет етеді. Сала мамандарының айтуынша, олар 40-60 жылдар салынған үйлер. Өкінішке қарай осы бағдарлама басталған 5 жылдан бері мардымды жұмыс атқарылмағандығына қала әкімі таң қалды. Көне Шымкент 7-8 балл, жойқын жер сілкінісі болу қаупі бар аймаққа жатады. 2012 жылдан бері бар болғаны 13 көп қабатты үйге сейсмикалық нығайту жұмыстары жүргізіліпті. Осы тұста төтенше жағдай департаментінің мамандарын әлеуметтік нысандар алаңдатады екен. Оңтүстік қазақстан облыстық денсаулық сақтау басқармасының аппараты бойынша 2016 жылы қала аумағында медицина ұйымдарында сейсмикалық нығайту қажет ететін нысандар тіркелмеген. Шымкент қаласы білім бөлімі берген ақпарат бойынша номер 34-ші жалпы орта мектебінде 2015 жылы басталған сейсмикалық нығайту бойынша құрылыс жұмыстары қазіргі таңда жалғасуда. Тараптардың баяндамаларын тыңдаған қала әкімі осы саладағы атқарған жұмыстар қанағаттандырарлықсыз деді. Және орынбасарлары екі аптада жұмыстарын ширатып, ұсыныстарын әзірлеуі тиіс.